Медицина саласында енді амбулаториялық карталар болмайды. Оның орнына электрондық денсаулық төлқұжаты қолданылмақ. Сондай-ақ бүгінде учаскелерді ірілендіру жұмыстары жүргізілуде. Бұл дәрігерлердің жүктемесін азайтуға мүмкіндік бермек. Толығырақ тілші бейнематериалында. Нөмір 7-ші емханадағы тұрғындардың амбулаториялық карталары сұрыпталып, мұрағатқа өткізу үшін арнайы есеп жасалуда. Себебі оның енді қажеті болмайды. Қазіргі кезде қағазсыз құжат жүргізу мақсатында денсаулық сақтау саласын цифрлы жүйеге көшіру жұмыстары жүргізілуде. Семейдің барлық емдеу мекемелері 1 қаңтардан бастап қағазсыз медициналық құжаттамаға көшті. Осыған байланысты барлық емдеу мекемелері медициналық ақпараттандыру жүйесімен қамтылған. Бұл еліміздегі кез келген медициналық ұйымдағы барлық үрдістерді цифрландыруға мүмкіндік береді. Және электронды денсаулық төлқұжатын жасау үшін ақпарат жинауға мүмкіндік береді. Электронды денсаулық төлқұжаты бұрынғы амбулаториялық картаның электрондық түрі. Қағазсыз медициналық құжаттама енгізу дәрігерлерді көптеген қағазбастылық жұмыстан босатып, жүктемесін азайтады. Сондай-ақ отбасылық дәрігерлердің жұмысын жеңілдету мақсатында аумақтық учаскелерді ірілендіру жұмыстары жүргізілуде. Былтыр жыл соңында бір учаскеге 2000 адам бекітілсе, кейбір емханаларда 1700-ге дейін қысқарған. 2020 жылға қарай оның санын 1500-ға дейін азайту көзделген. Бұл бірінші кезекте көрсетілетін медициналық қызметтің сапасы мен оның қолжетімділігін және алдын алу шараларын арттыруға мүмкіндік береді, дейді дәрігерлер. Денсаулық бағдарламасының шеңберінде учаскелерді ірілендіру жұмыстары жүргізілуде. Бұрын менің қарамағымда 2200 адам болса, қазіргі тұрғындар саны 1700. Бұл дер кезінде қолға алынған шара. Себебі біз енді аурудың алдын алу шараларына, созылмалы және жұқпалы аурулармен науқастанатындарға көп көңіл бөлуге мүмкіндігіміз бар. Қазіргі кезде Семейде 195 учаске бар. Биыл жыл соңына дейін тағы қосымша 20-сы ашылады деп жоспарланып отыр. Бүгінде цифрландыруға байланысты жұмыстар тұрғындармен де жүргізілуде. Емделушілерді Дамумет мобильді қосымшасы туралы хабардар ету және оқыту үшін 57 сандық цифрлық сауаттылық пункттері құрылған. Цифрлық сауаттылық пункттерінде тұрғындарға Дамумет мобильді қосымшасын қалай пайдалануға болатындығын үйретеді. Дамумет мобильді қосымшасы 4 түрлі қызмет атқарады. Қосымшада дәрігердің қабылдауына жазылу, дәрігерді үйге шақырту, дабыл нүктесі бар. Соңғысы жүкті әйелдер үшін қажет, яғни денсаулық жағдайы дұрыс болмаған кезде дабыл нүктесін пайдаланып, дәрігер шақыртуға болады. Денсаулық сақтау саласы мамандарының келтіруінше, цифрлы жүйеге көшу дәрігерлік амбулаториялар мен емханаларда кезекті қысқартып, медициналық көмек сапасын арттыруға мүмкіндік береді. Арсыз Құмадыбасова, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы.